Шымкентте 5 шағын аудан талшықты оптикалық интернетпен қамтылды. Қала іргесіндегі Наурыз, Самал 2, Асар 2-ге кең жолақты желіні тарту үшін антенна мачталық құрылғы орнатылып, базалық станция іске қосылды. Нәтижесінде 5000-нан аса абонент жоғары жылдамдықтағы интернет желісіне қосылды. Байланыс операторымен келісім шартқа отырғандарға интернет тегін орнатылады. Жобаны іске асыру үшін қалалық цифрландыру басқармасының өкілдері 6 инвестормен меморандумға қол қойды. Сондықтан орта Қалықтан шалғай аумақтарға интернет жеткізу компания себінен жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар аймақтағы 147 білім беру ұйымында интернет жылдамдығы секундына 150 мегабитке дейін жоғарылады. Биыл тағы 15 тұрғын үй алабына интернет желісін тарту жоспарланып отыр. Провайдерлерді инвестор ретінде атап, меморандум түзіп, өздерінің жеке есептерінің негізінде соғылыққан дүние. Яғни мемлекеттік бюджеттен, жергілікті бюджеттен ешқандай қаржы бөлінбеген. Біз әртүрлі осы жер телімдерін рәсімдеу, мына инфраструктуралық мәселелер бойынша қолдау жұмыстарын жүзеге асырамыз. Бұл өзінің тиімділігін беруде, қазір көріп отырғандай, мысалы 50-ден астам тұрғын алаптар оптикалық интернет қамтамасыз етіп отыр.